мына жерде отырған адамбыз ғой. Бізде, например, бізде далада естімеген сөздерді редакция мүшелерінен естігіміз келмейді. Андайсыңдар, мұндайсыңдар. Бір ауыз сөздер айтылып жатыр да, ер азаматтарға. Диана ханым, мен де кете салайыншы. Маған сөйлеп отыр ғой. Сендерді қашан мен оскорблять еттім? Жоқ, сіз оскорблять еткен жоқсыз. Мен редакцияны айтып жатырмын. Просто жаңа, например, Хамо өзімен өзі сөйлесіп жатса, зачем просто так? Хамо сөйлесіп жатқан жоқ қой. Сен көрдің ғой қандай поведение жасаған. Его попросили, отыра тұр деп. Оның тұрып алып не деп айтып жатқанын сен өз көзіңмен көрдің ғой. Былай істейік, бұл мәселені қатысушылар мен редакцияның арасында туындаған дауды қазір емес, эфир аяқталған соң жиналыс өткізіп, сол кезде талқылағанымыз дұрыс болар деп ойлаймын, қазір емес. Иә, әркім өзіне дұрысырақ жауап беріп, өзінің ашуына, эмоциясына кішкене берік болса дұрысырақ болады деп ойлаймын. Енді сонда бір түсініспеушіліктер болып қалды. Менің түсінгенім бойынша Сұлтан енді жігітшілігін көрсетіп, тоқтаңдар деген сияқты бір ауыз тоқтауға келтіру мақсатында солай. Жарайды, ержігіт кешірім сұраймын, бірақ бұл теманы вообще қозғамай ақ қояйық. Енді мен Еңлікке қатысты айтқым келіп тұр да. Еңлік, если честно, енді мен сен көгеріп отырасың, шын айтамын. Қан жерде көгеріп, бозарып, жынданып тұрасың да. Ол мен просто саған ақыл деп қабылдама, просто как бір жеңіл совет деп қабылда. Тебе не хватает легкости, кішкене болсын, жастық, міне, күліп ойнап, сияқты сондай нәрсе жетіспейтін сияқты, мүмкін ол сенің әрине болмысың шығар, бірақ бәрібір де бозарып, жынданып, бір өмірге ренжулі сияқты болып, иногда сондай болып көрініп қалады, ол біздің көзқарасымыз. Қазір де сенің түріңді тыржитып отқаның некшем ол. Мен просто саған жаман болсын деп айтып жатқан жоқпын. Әр нәрсені ол сенің адамның қабылдауына байланысты. Енді мен тұрмын осындай болғанда мен кінәлімін ба? Құдай мені осылай жаратты деп тұрған жоқпын. Просто мен солай отырасың деген менің сұрағым. Саған не хватает легкости деген мен просто жеңіл советім. Ал сен осылай қабылдауың, негативно қабылдауың мүмкін өміріндегі бір тоз жаман бір ситуацияларға байланысты шығар. Негативно қабылдама деп айтқым келіп тұр. Диана ханым, мен таныстыққа тоқтала кетсем, негізінде жаңа Ақтөре айтып отыр ғой. Шынымен де басына бәрін ашып алған дұрыс деп, мен негізі қыздың Сағыныш ханым, сіз өзіңізге алып қалмаңыз, сіздің жан дүниеңізге, жаңағы сырт келбетіңізге айтып атқан жоқпын. Негізі бұл жерде мәселенің бәрі бойда деп ойлаймын. Негізі өзімнің көзқарасыма екеулеріңіз сырт келбеттен мүлде келмейсіздер. Негізі жүрекке әмір жүрмейді дейді ғой, ержігітте түсінуге болады. Жүрек зын еткен жоқ деген ойдамын, сол менің жеке ойым. Диана ханым, я жас келген сайын расымен уже сеніп бастадым. Адамдар таңдап бастайды, оларға ештеңе жақпайды. Қыздың түрі ұнамаса ана жері ұнамайды, сөйлеген ұнамаса бір акценттері ұнамайды. Неше түрлі сондай таңдаулар көп болып кетеді деп ойлаймын. Ер азаматтарда болсын, әйел затында болсын. Сағыныш, сіз өте әдемі, сіз очень утонченная әдемі қызсыз да, бірақ та бір ержігіттің бір типажына басқаша бір қыздар келетін сияқты. Ол мен только менің ойым, ренжіп қалмаңыз. Просто ержігітке бір еркелеп, бір легкий бір қыздар болады ғой, ыржақай болсын, сондай бір легкий қыздар жарасатын сияқты деп ойлаймын. Ол мен просто Диана ханым, мен айтып жіберсем бола ма? Енді қош келдіңіз. Бірінші рет көріп отыр ғой, енді бірден шошақайланып, бірден еркелеп кетсе, ондай ержігітке мен қайта ұнамайды деп ойлаймын. Ержігіт айтып отыр ғой, сіз ашыла алмадыңыз деп. Ал сізге негізінде сондай ашылмайтын қыздар ұнайтын сияқты да. Ашылып қойса, ой, нағыз ашылып қойды, нағыз бірден беріліп қойды, ол болмайды, маған ұнамайды деген сияқты. Мен ойлаймын, әр қыздың өзінің болмысында, өзінің ішкі жан дүниесінде бір еркелік болады, бір сыпайылық болады, иә, бір кішкентай қыз болады да оның ішінде. Ол бірақ өзімнің жігітіме ғана көрсетем, өзімнің болашақ күйеуіме деген шығар, может. Мүмкін сізді жақсылап танып болғаннан кейін не деген еркелік көретін шығарсыз. Жоқ, мен просто ең басында дізетпеген нәрсе дальше дізетеді деп ойламаймын. Біз ержігіттің өзінің бір коронная фразочкасы бар еді ғой, жүрегім дізетпеді деген. Ең басында бір көрген кезде осы адам менікі ау деген сияқты бір іште бірдеңе пайда болу керек қой. Жоқ, бұл бізде мына жерде отырған адамбыз ғой. Бізде, например, бізде далада естімеген сөздерді редакция мүшелерінен естігіміз келмейді. Андайсыңдар, мұндайсыңдар. Бір ауыз сөздер айтылып жатыр да.